Ел жаңалықтары. Қызылорда облысы Арал ауданында қыста қар, көктемде жаңбыр молынан жауып, бүгінде шабындық атаулы көк майсаға оранды. Былтыр қуаңшылықта жерден қылтанақ таппай қырылған төрт түліктің өзі бауырын көтеріп шаруалардың көңілі жай тапқан. Сондай-ақ шөл даладан құдық қазылып малшылар жер асты суының да игілігін көре бастады. Шаруалардың көктемгі тіршілігі жайлы тілшіміз Әділбек Серікұлы айтады. Былтыр Арал жұрты 50 жылдан кейінгі жұтты бастан өткеріп, қуаңшылықтан мал қоғадай қырылды. Ал биыл Аралға ылғал молынан түсті. Сарғайған дала көктемде жасыл кілемге оранды. Тіпті осы өңірде біраз жылдардан бері өспеген өсімдіктің түрлері шығып, табиғат қайта түледі. Биыл өте жақсы деп айтуға болады. 22 сантиметрге дейін жусан өсті. Мысалы, жусанды шағыр, өсімдіктер бар, еркек шөптеріміз бар, мортық деген шөптеріміз бар. Өзіміздің негізгі Арал өңірінде 350 өсімдік түрі бар. Жалпы ауданда суы жоқ ең шөлді аумақтар айқындалған. Былтыр соған сәйкес жерасты суларын шығару жұмыстары қолға алынды. Қазіргі таңда Сырбеткей мен Қарақұм даласынан төрт құдық қазылып бітті. Сарылда баққан мына жерасты суының көзін мамандар 160 метр тереңдіктен шығарған. Бұл жер бұрын малға қолайсыз шөл дала болса, енді тіршілік нәрінің келуімен құмның арасынан көл пайда болып, төрт түлік осы жерден су ішетін болады. Осы маңда ата кәсіпті түлеткен шаруалар бұған дейін малға амалдың жоғынан ащы су беріп келген. Жаңа ұңғымаға малшылар айрықша қуануда. Өйткені шөлді жер нағыз оазиске айналған. Мал қазір жақсы күйлі мал. Мал келетте мына суды ішіп қуанған сондай. Суды ішетте бірден өріске кетіп қалады да. Қайттан келеді, қайттан ішеді. Кәдімгідей бала сияқты қуанып жүр ғой енді мал. Жыл соңына дейін тағы 8 жер асты суының көзін ашып, мал шаруашылығына кеңінен пайдалану көзделуде. Сондай-ақ Сырдариядан тарайтын каналдар қайта қазылып, биыл көлдер мен шабындық жерлерге де су молынан жетті. Тіпті 30 жылдан астам су бармаған жерлердің барлығына мына Қамбаш көлдер жүйесі, Ақшатау көлдер жүйесі барлық толықтай толып жатыр. Артық суымыздың барлығы теңізге қарай түсіп жатыр. Қыстан аман есен шыққан төртліктің аузы ерте көктемнен көкке жетіп, бүгінде қоң жинап үлгерген. Былтыр жан жақтан жем шөп тасыған аралдықтар биыл мал азығынан мәселе туындамайды деп сенеді. Қызылорда облысынан Әділбек Серікұлы, Нұрлыбек Нұрмахан, Ұлттық арна.